Талдықорған қаласында жекеменшік сектордағы алғашқы 30 отбасы көгілдір отынды пайдалана бастады. Қалада газ құбырларын тарту жұмыстары қызу жүріп жатыр. Ол 4 кезеңге бөлінген. Бастапқы кезеңде ұзындығы 170 шақырымға жуық желі тартылды. Оған таяу арада қосылатындардың қатарында Қаратал ықшамауданы мен Ақбастау, Қаратал көшелері және облыстық аурухана маңайындағы жеке үйлер бар. Бұдан 3 жыл бұрын облыста 350 мыңдай адам табиғи газды пайдаланған болса, бүгінде олардың қатары 660 мыңға жетті. Ал Талдықорған қаласының тұрғындары келесі жылы көгілдір отынға толықтай қол жеткізетін болады. Қазір өңірде оның бағасы бір текше метр үшін 36 теңге.